ақш пен Иран әскери қимылдарды тоқтату бойынша жоспардың жобасын алғаны туралы осы сағаттарда мәлім болды. Білесіздер, Трамп сейсенбіге дейін өте дөрекі түрде Ираннан Ормұз бұғазын ашу туралы талап қойған еді. Ондай болмаған жағдайда инфрақұрылым, оның ішінде энергетика мен көпірлерді жарамыз деп мәлімдеді. Қазіргі сәтте енді мәселен Украина Ресей арасындағы соғысты қарап отырсақ, көбінесе адам шығыны, бейбіт тұрғындар бар. Өте көп соғысты енді басталған кезде миллионға жуық адам енді соғыстың алғашқы күнінде осы шетелдерге қарай лап берген еді. Қазір Ирандағы жағдайды қарап отырсақ, соғыстың 35-36 күні, бірақ өте үлкен Украина Ресей арасындағы соғыстағы сияқты үлкен босқындар жоқ. Бірақ қазіргі ақпаратқа сәйкес Иранда мысалы құрлық бойынша жетелмен, теңіз бойынша жетелмен шектеседі. Енді құрлықта Армения, Түркия жаққа бас ауып, Ауғанстан, Пәкістан жаққа бас ауып қашып жатқан үлкен босқындар жоқ. Демек, халықтың өз ішінде соғыстың аяқталатынына сенеді. Жалпы түрлі әлеуметтік зерттеулер Иранда 90 миллион халық бар дейтін болсақ, оның 20 миллионы өзінің қазіргі билігіне сенеді екен. Бірақ 1 миллионға жуығы осы ақш пен арадағы соғысқа баруға дайын екені мәлім болды. Енді бұл туралы кеңірек армысыздар ағайын, сәлем достар. Есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарда, оның ішінде Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Арнамнан алыстамаңыздар. Мені ютубта үлкен желіде жоғалтып алмас үшін жазылып қойыңыздар және комментарийларыңызды да күтемін. Олай болса, енді қазір Иран, Израиль, ақш арасындағы соғысқа әлемнің барлық назары ауып тұрғаны рас. Трамп бірнеше рет Иранның билігінен Ормұз бұғазын босату бойынша өте үлкен дөрекі түрде, тіпті әлеуметтік желісінде жазба жариялап үлгерді. Бірақ Иранның сыртқы істер министрлігі ақштың ешқандай да дедлайнына да және Ормұз бұғазына қатысты талабына көнбейтінін шорт кесіп айтты. Сондықтан да енді қазір жағдайдың қалай болатыны белгісіз. Өйткені Трамп бірнеше рет дөрекі түрде шынымен де осы Ирандағы инфрақұрылым, оның ішінде энергетикалық нысандар мен көпірлерді жаратынын мәлімдеді. Енді қазіргі уақытта шынымен де Иранның билігіне келетін болса, оны кім басқарып тұр деген сұрақ келеді. Өйткені соғыстың алғашқы күнінде де, осыдан 36 күн бұрын ақш пен Израиль Иранға қарсы соққы берген кезде бас көсем Әли Хаменейдің өлгені туралы дерек шықты, кейін расталды және сонымен бірге отырған 40-қа жуық қолбасшының да соғыстың алғашқы күнінде үйінің астында қалып өлгені мәлім болған. Бірақ қазіргі кезде ксир деп аталады, оны өздеріңізде жаңалықтан естіп жүрген шығарсыздар. Яғни ол үлкен күш, құрылым күш, ислам революциясының сақшылары деп аталады. Яғни өте үлкен күш және бәлкім әскери жағынан бұл өздерінің алдын ала жобалап қойғаны бойынша, егерде Әли Хаменей, оның ұлы келді, Муштаба Хаменей деген, бірақ оның аудио жазбасы да түрі де бүгінгі күнге дейін ешқайда жарияланбаған. Әрине Иран тарапы оның қандай да бір ауыр жарақат алғанында, не болмаса тірі ме, тірі емес пе, оны ешқайда жарияланбаған. Сондықтан да ақштың барлау қызметкерлері бұл тіпті өте ауыр жарақатпен Мәскеуде емделіп жатыр деген ақпарат таратқаны мәлім, бірақ ол рас па, өтірік пе, ол белгісіз. Өйткені Иран бұл ақпаратты әлі жариялаған жоқ. Ал ксир деп аталатын, яғни элиталы әскери топ қазіргі уақытта осы Иранды басқарып отырғаны мәлім, және Иранды үлкен 90 миллион халық бар дейтін болсақ, осы ксир 20 миллионы осы өзінің қазіргі билігіне сенетіні туралы ақпарат айтылып жүр, және 1 миллионға жуық Иранның азаматы тіпті ақш пен Израиль арасындағы соғысқа қарсы өзінің отанын қорғауға дайын екенін айтып отыр. Бірақ енді әрине Иранның бұқаралық ақпарат құралдары, ол жақта да пропаганда бар. Жалпы пропаганда деген барлық соғысып жатқан елдерде болуы заңды деп ойлаймын. Өйткені әркім өзінің
өзінің ел туралы тек жақсы айтқысы келеді. Мысалы, кеше құтқару операциясын сіздерге айтып бердім ғой. Сол кезде ақш тарапы өзінің әскерін, жалғыз әскері үшін осындай қанша өте мықты құтқару операциясын өткізді. Бірақ Иран тарапы бұл ешқандай да әскер құтқарылмады. ақштың әскері сол жерде өлді деп жаңағы адамның бас сүйегін, жанып кеткен бас сүйегін көрсеткен екен өзінің бақ құралдарында. Және әскер тарапы 10-ға жуық ұшағынан, ақш тарапы 10-ға жуық ұшағынан айырылды деген ақпарат тарады. Яғни егер де сіздер ақпаратты орысша оқитын болсаңыздар, әрине онда ақш әскерінің тас талқан болып жеңілгені, ешқандай да әскер құтқарылмаған туралы ақпарат айтылады. Егер де әрине ирандық бақтарды оқитын болсаңыздар, ол жерде әрине өзінің әскерлерінің мықты екенін, отансүйгіштік бәрі сондай деңгейде тұр. Ал егер де Израиль мен Американың бақ құралдарын оқитын болсақ, әрине Израиль тарапы бүгінгі күнге дейін ешқандай да Иранның мықты әскері жоқ екенін айтуда. Өйткені жаңағы жалғыз әскер қалып қойған ақштың оны құтқару операциясы кезінде, мысалы, ол тауда 48 сағат бойы жүрген. Сол 48 сағаттың ішінде Иран тарапы оны ұстап алуға мүмкіндігі болмаған, яғни мүмкіндік деп отырғанымыз, оның әскери мүмкіндігі болмаған, әскери техниканың болмағанын айтып, олардың әскерлерінің өте әлсіз екенін айтып жазуда. Енді Америка тарапы ол белгілі. ақштың әскері қалай құтқарылғанын, ол жерде қанша техника қатысқанын, жалпы операцияның Пентагон басқарған, ЦРУ басқарған операцияның қалай аяқталғанын жан-жақты жазды. Бірақ әлі де бұл операция туралы, бұл құтқару операциялары туралы толық ақпаратты алдағы уақытта әрине біз білетін боламыз. Енді қазіргі кезде осы КСИР-дің басшысы кім деген сұрақ келеді. Яғни сол кезде көбінесе айтылады. Қазіргі кезде Иранның бұрынғы ішкі істер министрі атқарған, КСИР-дің арнайы бөлімінде қызмет жасаған, және 94 жылғы Буэнос-Айрестегі, яғни Аргентинадағы үлкен теракт болғаны мәлім. Осы 94 жылы сол терактқа тікелей қатысы бар адам ретінде Ирандағы Ахмад Вахиди деген адам бар. Сол қазір КСИР-дің басшысы. Барлық осы әлемдегі ақш пен Израильмен соғысып жатқан және көршілеріне қарымта жауап ретінде дрондарды, соққыларды жіберіп жатқан осы адамның атын атап жүр. Жалпы бұл адам туралы айта кететін болса, ол Аргентинадағы теракт кезінде, яғни үлкен шабуыл жасалған еді. Сол кезде Буэнос-Айресте сол кезде 85 адам қайтыс болған, және Аргентина соты бұл адамның Иранға, енді бұл Ирандағы қызметкердің тікелей осы терактқа қатысы бар екенін дәлелдеп сот үкімін шығарған. Әрине Ахмад Вахиди ешқандай да Аргентинаның сотына қамалған жоқ, ешқандай да оны ұстаған жоқ, өйткені ол өзінің Иранында жүр, және бұл терактты жасаған Хизбалла деп айтады. Ал әрине Хизбалланы қаржыландыратын ол Иран екенін бәрі біледі, өйткені олардың прокси қызметі. Сондықтан да Израиль, мысалы, Хизбалламен де өте қатты, және Газадағы Хамаспен де өте қатты бір-біріне жау. Өйткені үлкен теракттарды осы Хизбалла мен Хамас істейді, ал оны қаржыландыратын Иран деп ақпарат таратады. Енді бұл Газадағы Хамас екенін біз білеміз, және осы нақты түрлі осы Аргентинада болған терактта үлкен жаңағы іс болған, оның тергеу болған, бірақ бұл іс 85 адамның өліміне әкелген үлкен теракт әлі толық жабылған жоқ, қылмыскер ұсталған жоқ, ұсталмақ тұрмақ, ол қазір КСИР-дің басшысы деген ақпарат тарауда. Яғни өте қатты ақштың қандай да қатты дөрекі сөздеріне де, және оның талабына да тайсалмай жауап тұрған. Әрине тайсалмай деген бұл жерде дұрыс келеме, келмейме ол белгісіз, өйткені тайсалмай деген кезде әрине қаһарман ретінде адамды айтуға болады. Бірақ бұл кісі Ахмад Вахиди деген оны батыс әлемі әсіресе террорист деп тануда екен. Сондықтан
жалпы қазір Иранның билігі кім дегенге, Иранның дәл қазір әскери мүмкіндігі басқарып тұрған және билігіндегі адам кім деген кезде әрине осы үлкен ксирдің және оның басшысын Ахмад Фахиди деген адамды айтады. Ал енді Украина Ресей арасындағы соғысқа және соңғы 48 сағатта қандай мәлімет болғаны туралы айта кететін болсақ, әрине қазір Ресей өзінің соғыс тактикасын өзгертті. Көбінесе мысалы түнде шабуылдайтын, қазір күндізде шабуылдайды, өйткені барынша Украинаның әуе қорғаныс жүйесін шаршату мақсатында, және Украина тарапы соңғы осы әр күн сайын Ресей 1000-ға жуық әскерінен, тірі әскерінен әскер жойылып жатқанын айтады. Ал Ресей тарапы әрине біз алға жылжып келеміз деген мәліметтерді айтуда. Бұрын неге мысалы мен қазір Ресей соғыс тактикасын өзгертті деп айтып отырмын. Ірі мысалы танктермен үлкен шабуылдар ондай жоқ, қысқа топтармен, және әрі қарай әрине Херсон бағыты көбінесе, содан кейін көбінесе Одесса, өйткені білесіздер, Украина тарапы Ресейдің мұнай порттарына, көбінесе жаңағы мұнайды экспорттайтын үлкен порттарына шабуыл жасағаннан кейін қарымта жауап деп айтқанымыз дұрыс шығар. Қазір Ресей тарапы да әсіресе соңғы сағаттарда Одессаны өте қатты атқылады. Балалар ауруханасына келіп түскен, және жалпы осы соңғы тәуліктерде бейбіт адамнан 30 адамның қайтыс болғаны мәлім болды. 100-ге жуығы жараланды. Яғни қазір соғыс өте шынымен де көп түнде ғана болатын шабуыл күндізге де ауысты. Сондықтан әрине Украинаның әуе қорғаныс жүйесін шынымен де шаршатып жатқан жайы бар. Дей тұрғанмен де Зеленскийді қазір Нидерландының, қателеспесем, профессоры Нобель сыйлығына ұсынып отыр. Яғни бұл бейбітшілік және өзінің елін, жалпы Европаны қорғап тұрған мықты тұлға ретінде. Әрине бұл тек қана жеңімпаз болады деген сөз емес, өйткені жылына 300-ге жуық кандидат ұсынылады екен. Міне енді осы Зеленский де қазір осы Нобель сыйлығына ұсынылып отыр. Жалпы соңғы кезде әрине Зеленский парсы шығанағына көп барып жүр, Сауд Арабиясымен көп әңгімелесіп жүр. Оның ішінде Біріккен Араб Әмірліктері бар, оның өздерінің дрондарын айтып жүр, және осы Сирия басшысымен кездесті. Жалпы қарап отырсаң, қазір Зеленский әрине осы ставканы батыс елдері емес, араб елдеріне қарсы қоятын сияқты, өйткені ең бастысы ол жақта ақша бар. Қазір Зеленскийге соғысты әрі қарай жалғастыру үшін ақша қажет. Оған Японияда, мысалы Жапон елдері де көмектесіп жатыр. Соңғы мәліметтерге сәйкес 1 миллиард евро көлемінде Зеленскийге әлеуметтік көмек ретінде, еліне әлеуметтік көмек ретінде қаржы бөлген, және үлкен жетілік деген әлемде ел бар. Олардың барлығы да әрине Зеленскийге қаржылай көмек көрсетуге дайын екендерін мәлімдеді. Европа тарапы болса 93 миллиард евро көлемінде қаржы беретін мәлімдеген. Оған қарсы Словакия мен Орбан, яғни Венгрия, Мажарстан дейміз, олар қарсы болған. Бірақ қазір Мажарстанның да басшысы ауысуы мүмкін. Орбанның өзін жылы орнынан ауысып кетуі әбден ықтимал, өйткені жақын уақытта Мажарстанда осы сәуірдің ортасында үлкен сайлау өтеді. Және Молдовада қазір қарап отырсаң, енді өзінің үлкен саяси бағытын өзгертті. Олар Европаға қарай жақындай түсу әбден ықтимал. Өйткені оның президенті әйел адам өте қатты европашыл, және Молдовада Приднестровье деген жер бар. Ол көбінесе Ресейдің сойылын соғып, сол жақта мемлекет ішінде мемлекет жасаған, оның бәрі, былықтың бәрін жасаған әрине Ресей тарапы. Олар орыс тілді, Молдовада орыс тілді азаматтар өте көп. Әрине орыс тілді азаматтарды жақтаймыз деген себеппен осындай Молдованың бір аймағын, Приднестровье аймағын көбінесе орыстар өзі біздің, енді Донбасстағы сияқты ғой, біздің Донбасс, Лугансктағы сияқты ғой, біз орыс әлемі деген сияқты. Сондықтан мен мысалы оператормен Молдовада, өзімнің оператормен Молдовада жұмыс жасаған кезде, сол менің операторымның әкесі сол Приднестровьеда тұратын.
соның үйіне барып бізді енді шайға шақырды. Сол кезде әкесі кіргізген жоқ. Қазақтың тілшісі, сендер Ресеймен доссыңдар, мен қарсымын деп. Яғни сол мемлекетте отырса да, сол Приднестровьеда отырса да, сол неге билігіне қарсы болып, жаңағы мені де тіпті қандай Ресеймен ешқандай қатынасым болмаса да, сендер сойылын соғасыңдар, сондықтан мен сені үйіме кіргізбеймін деген позициясын естіп таң қалған едім. Бәрібір де бұл аймақ толық Ресейді жақтаған деп бөліп тастап, сол үшін соғыс қырылыс болғанмен де, сол ішінде, сол мемлекетте, сол мемлекет ішіндегі мемлекетте отырған адамдар да Ресейді аса қатты жақсы көре бермейтінін сол кезде байқадым. Жалпы соңғы кезде, яғни Молдова ТМД-дан шығу бойынша үлкен саяси өзгеріс енгізді. Сол жөнінде депутаттар дауыс берді. Армения мен Ресейдің президенттері кездескен кезде де Армения тарапы, президенттер емес басшылығы деп айтқан дұрыс шығар, кездескен кезде де Пашинянның Европаға қарай европалық саяси ұстанымды, халық деген нәрсені көп айтты. Халық егерде таңдайтын болса, халықтың негізгі бағыты Европа болатын болса, оған мен қарсы шыға алмаймын деді. Яғни халық деген атау дұрыс деп ойлаймын. Өйткені халық айтты, халық таңдады, халқымыз қалайды деген кезде шынымен де демократиялы ел екенін көресің. Және соңғы уақытта міне қарап отырсыздар, Молдовада, Арменияда өзінің Ресейінен баяғыдан дос болып келе жатқан, 30 жылдан бері қатты араласып, жақындасып, қару бойынша, сауда бойынша мықты Ресеймен байланыс орнатқан еді, ал бірақ соңғы уақытта бәрі өзгерді және соны өзгерткен Ресей-Украина арасындағы соғыс деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Комментарий жазыңыздар, арнама жазылыңыздар. Олай болса, келесі кездескенше деймін.